Иә, осы алдағы өткен 10 күнде біз Алматыда болдық. Жалпы Алматыда жұртшылықпен кездесулер өтті. Өзім Алматы облысында болдым. Жұрттың жалпы ойы алуан түрлі. Бастысы осы ақпарат жетіспеушілігі сезіледі. Мен ойлаймын, мына министрлік осы жұмысты едәуір жақсы қолға алу керек еді деп. Өйткені халық мына естіген ақпаратты осыны біз естімеппіз ғой деген уәж айтты. Жалпылама айтқанда жалпы халық енді әртүрлі ойда болды, қарсылар да болды, жалпы қолдап жатқан азаматтар болды, әркімнің өзінің аргументтері болды. Бірақ мен ойлаймын, осы 6 қазан күні барлығы келіп дауысын береді деп ойлаймын. Алматы облысы деп қалдыңыз. Қай ауылдарда болдыңыз? Алматы үлкен ауылына бардыңыз ба? Жоқ, үлкен ауылына бармадым. Мен Жамбыл ауданында Ақтерек ауылында болдым. Жалпы аудандарды айтайын, енді Райымбек келген Ұйғыр, Іле, Балқаш, Жамбыл аудандарында болды. Еңбекші қазақ ауданы. Енді референдумға тұрғындар, жалпы халық қаншалықты белсенді қатысады деп ойлайсыз? Мен кездескен жұрттың барлығы болашақ таңдауымыз керек, белсенді боламыз деген уәж айтқан болады. Енді жалпы бұл енді техникалық мәселе емес, бұл саяси шешім ғой енді. Халық өзі алдағы уақытта біз қандай бағытпен жүретінімізді шешу керек. Осы мақсатта референдум жарияланып отыр. Көпшілік осы референдумды сұраған болатын. Сондықтан мен ойлаймын, халық белсенді болады деп ойлаймын. Ал жалпы егер Қазақстанда АЕС салынса, бізге 4-5 мемлекеттен мердігерлер ұсыныс білдіріп жатты ғой. 4 мемлекет. Иә, қай мемлекеттің құрылысы оңтайлы деп ойлайсыз? Мен маман емеспін, айта алмаймын. Мен маман емеспін, сондықтан айта алмаймын. Мен бұл жерде тек бір ғана нәрсені айтқым келеді. Біз мердігерді өзіміз ұлттық жалпы тиімділігімізге қарай таңдауымыз керек сияқты. Өйткені бұл жерде мәселе сапада, бұл жерде мәселе қауіпсіздікте және бұл жерде мәселе бағада болып тұр. Соған қарап біз таңдауымыз керек деп ойлаймын.